Yoo, manav deyin, səhlim körşidəki balanın maşinası mis bə? Бұл таудың басында не істептір және де жартылай көміп тастаған. Сонда сәлем көрші ол баланы. Аха, ұстайын деп жүрме. Мәне тұр сәлем көрші. Тәк, жайлап қасына барайық, мына соның үйі ғой. Йо, әне қуалап жүр ананы. Ұстады бейшараны. Ах, ұстап алды. Қайда? Ана бала ұсталған жоқ, шықты. Қашып бара жатыр, қараңдар достар. Міне сәлем көрші тұр. Әне бала, мә екеуі бұл ойында да андай итпе мысық сияқты, Томми Джерри сияқты екен ғой. Ю, мен казиналарды барып тоқтатайын. Ол неге қолай береді бұны деген, на көрші зұлым болып тұр ғой. Мен қазір осыларды бір ойнатайыншы. Давайте достар, сіздер лайктан аямаңдар, каналға тіркеліңдер. Бүгін сәлем көршілердің төбелесін көретін боласыздар. Өте қызықты болады деген ойдамын. Давайте аямай лайктан басыңдар. Кеттік ал. Өтініш жігіттер, ей, тоқтатыңдар, ей. Сен сақалдай басың мен, анандай мұртыңмен не ұялмайсың осы жас баланың? Қуалай бересің. Бесіктен бел шықпаған ғой. А, мына өсіп кеткен екен ғой, мұрты бар. Иә. Короче, үлкейіп кеткен екен де ол бала. Қуалай бер. Не ғой? Жігіттер, қалайсыңдар, амансыңдар ма? Сіздерді көп болды ғой көрмегелі. Сәлем көрші екі шықты, одан кейін ары қарай жалғаспай қалды ғой, неге? Или үш шығып ертең андай күшті болып кетер ме екен, а? Так, короче, жігіттер, ана жаққа арена салып қойсың ғой. Сол аренада давайте сендер төбелеспейсіңдер ма? Сәлем көршінің бір талай актерлары бар ғой. Ит бар, бай бар, соң бе, полицей бар, түрлі Шректен, анау ойханашы бар, Шректің махаббаты баяғы. Эй, балақай, арғарай кетші, мазаны алмашы сені. Біз өзіміз білеміз, біз өзіміз басқаша бір ойынбыз. Сен не қатысың бар мына жерге? Мен ана баланы қуалап жүрмін. Ойынның тәртібі сондай. Ол бала өз жерден бірдеңелерді құтқару керек, ал мен болсам оны ұстап алуым керек. Мен сондай көршімін, актёрмін, сондай, короче, сен істеп жүрсің мына жерде, кімсің сен вообще? Мә, мынау мені танымайды. Ей, мен танымайсың, мені баяғыда үш жерде бір төбелес ұйымдастырдық қой. Алик деген, Алик Кизет деген. Білесің ба, ютубқа сендерді түсірдім ғой, бірлет Шрекпен төбелесім, анау наубайханашы пекарный. Сол ғашық болып қалған жоқ па Шрек, сонымен төбелеспей қалды. Сен білесің ба, ей? Ай, сен білмейсің ғой, сен что-то сөйлемейсің де. Короче, кім? Көрші мырза, зұлым көрші. Мына жерде бір төбелес ұйымдастырсақ қалай? Сендердің өздеріңізбен өздеріңізді төбелестіріп тұрмын. Ешқандай герой әкелмеймін. Просто сәлем көршіде ең мықты персонаж кім екен, ең мықты адам кім екен білгім келіп тұр. Ал келісесің бе? Келіскенде бұлай ғой, жалпы мен жеңіліп қалсам ұят болмай ма осы? Мен қатты төбелесе алмайым, просто балаларға әлім жетеді. Жалпы мен енді мықтылар бар ғой. Ана білесің бе, ана полицей бай дегендер қарымды денелі. От солардан жеңіл қалатын сияқтымын ба, қалай өзі? Сосын біз төбелескенде бізге келіп түсер пайда бар ма өзі? Бірдеңе бересің бе? Әлде не істейсің енді? Бергенде былай ғой, короче, біздің мына подписчиктер смело лайк береді ғой сендерге, смело лайк. Сәлем көршінің фанаттары бар ма достар? Комментарияға жазыңдар және де лайктарыңды аямай басыңдаршы. Осы сәлем көршілер туралы видео түсір десеңіздер, давайте аямай лайк, каналға тіркелеміз достар. Подписаться деген кнопканы осылай жұдырықпен басыпсаңдаршы, жұдырықпен баса алмайды дейді ғой. Подписаться деген кнопканы жұдырықпен баса аласыңдар ма? Давайте достар, кімнің фанаты көп екен, давай комментарияға жазыңдар, толтырыңдар. Короче, көрші мырза лайктарды басып атыр, қара подписчиктер патырлатып атыр. Давай, енді не қыл дейсің енді? Ойландың ба жалпы? Төбелес ұйымдастырмадық ба? Мен енді таныдым. Иә. Өткенде бір төбелес қой, оғанда бір жылдан асып кетті осы шамасы. Ұмытып қалыптың, не келмей кеттің, ей. Сені енді таныдым, Алик. Сен еккен ғана жерде иә төбелес ұйымдастырған. Есімде, ол біраз жыл өтті, не де болса бар ғой. Ал онда подписчиктер лайктарын басып атса, біздің фанаттарымыз да көп екен сәлем көршінің. Түсіреді Алик, смело. Давайте онда смело лайк басыңдар, кеттік біз аренаға төбелесейік. Ал достар, біздер аренаға жиналдық. Қараңдар, біздерде кімдер бар? Бізде мысық бар. Әрине мысықтың қарсыласы ол ит достар. Шкипермет аты осындай бір ит бар. Содан кейін бізде қарғаның киімін киіп алған кейіпкер. Bu da көрші өтейін походу. Содан кейін бізде бай бар. Ит байдың иті болатын достар. Сәлем көршіде өзінде бай. Қараңдар, мынаның үлкен зәулім сарайы бар, білесіңдер ғой. Өтіп тастаған болатынбыз. Ал мынау наубайханашы жаңа торт пісіреді, пекарныйда жұмыс жасайды. Короче, осындай бір мынау енді Шректің махаббаты. И мынау кім еді достар? Мен комментарий жазыңдаршы сәлем көршіні. Что-то ұмытып қалыппын. Мынау деген так ұмытып қалыптым достар. Мына комментарий жазыңдаршы. Так, мысығы бар да? Походу мысықтың несі бар. Иә, мына жақта да екі қарға болып кеткен екен ғой. Короче, бір қарғаны алып тастаймыз достар. И содан кейін бізде полицейскийлер, қараңдар, бірден екі полицей бар. Сосын бірден екі көрші бар достар. Мынау үлкендеу көрші екен, мынау сәл кішкентайлау көрші. Содан кейін бізде аңшы шал бар, білесіңдер ғой, мылтықпен тұзбен жаманатқан кезінде бізді. Сәлем көрші екіні көргендер комментарияға жазып кетіңдер достар. Енді осылардың барлықтарын бір-бірімен төбелестіреміз. Өте қызықты достар, маған қызық болып тұр. Кім жеңеді екен және де сәлем көршіні қалай төбелеседі екен, соны көргім келіп тұр достар. Давайте аямай патырлату лайктарыңды басыңдар. Екінші каналға кіріңдер, лабиринттен қашатын видео шығып жатыр. Үшінші каналға кіріңдер достар, Call of Duty'дан новый видео шығып жатыр. 33 теңгені Call of Duty'ін сатып алып, сіздерге түсіріп жатырмын достар. Ал достар, короче, ауылда күнде көріп жүрген шығарсыңдар, ит пен мысық мияуласып, афылдасып төбелесіп атады ғой. Енді соны сәлем көршінің ит пен мысығы қалай төбелеседі екен достар. Шкиперді қараңдар, мынаның аты имбирмет, аты кім? Сондай, короче, бір мысық достар, жабайы мысық қой жүреді ғой сәлем көршіде, үйлердің арасында ешкімге пайдасы жоқ, зияны жоқ. Сондай мысық, короче, достар, мышық дейді бізде, короче. Так, енді екеуі, короче, төбелесін деп жатыр. Кім жеңеді деп ойлайсыздар? Әрине, ит жалпы тістеп тастайды деп ойлап тұрмын. 1, 2, 3 кеттігі. Ойбай, мысық қашты әдеттегідей. Ойбу, жеп тастады достар. Ит мықты екен, смело жеңіп тастады. Не істеп жүр мына ит? Жоқ, мына уже. Қайда мынаны шығару керек болды. Ашыңдар, ей. Тордан босатындар деп тұрған ада иттер болады ол достар. Деп тұрады, тордан шығарғанда или байланып тұрған жерден шешіп жібергенде үрмей қалады ғой. Сол сияқты ит мынау деген мысықты жеңді. И дух жинап алды ғой достар. Біздер келесі раундқа өтетін боламыз. Кеттік. Ал достар, бізде екінші раунд. Қараңдар достар, мына шықырлап тұрған қарға. Қара құсты көрдің ғой. Қытырлап тұр деп, қайсы мынау деп. И бізде мынандай персонаж, мен түсінбей тұрмын, бұл кім еді? Комментария жазыңдаршы. Осының үйіне бардық па бір рет? Ұмытып қалдым. Ең бірінші осының үйінен бастадық па сәлем көршіні? Сонда әйтеуір ұмытып қалдым. Короче, осы персонаж екеуін қазір біз сөйлестіреміз. Ал достар, лайктарын басыңдар. Каналға тіркеліңдер. Кеттік. Меніңше қарға ұстап алып жеп қоятын сияқты. Давайте 1, 2, 3 кеттік. Ой, анау қашты. Ойбу. Нені ұстады достар, қараңдар. Ойбу, қара. Әне, ойбай, ұстатпай жүрін. Қызғуы басталды. Давайте, ойбай, жоқ қыл жіберді достар. Жоқ, арттан шықты. Короче, жоқ қыл жіберді достар. Ұстау алса болды деген сөз. Нан қараңдар. Ұстау алады, и анау спавын жасап, басқа жерден шығады достар. Қараңдар. Давай, ұрмайды екен деп, и тақ-тұқ деп. Кәм, сол анимейшнді, короче, анимацияны соны жасап жүргін қайта-қайта, қараңдар. Короче, мына жерде қарға жеңіп жатыр. Бұл жерде сәлем көршімен екеуі қалай төбелеседі екен достар, сол қызық қылып тұрмаған деген. Короче, достар, ендігі раундта бұлар бір-бірімен төбелеспейді, прикиньте. Қараңдар, бүткіл персонаждар, мысалға, жаңағы аңшы, ана полицей, кәдімгі өзіміздің сәлем көрші бәрін төбелестіріп көріп едім, бірақ ешқандай мыналар төбелеспейді бір-бірімен. Ал басқа да, мысалы, қашатын құрттақандай балдарды немесе жаңағы өзінің ана көлікпен жүрген бала бар ғой, суретші сәлем көршідегі главный персонаж, соны шығарсам бәрі соған жабысып, соны ұрып тастап жатыр достар. Ал бір-бірімен ешқашан төбелеспейді екен бұлар. Қабат деген-ай. Сіз кім жеңді деп ойлайсыз? Ең соңында айтып кетіңдер шал. Егер төбелесіп жатқан жағдайда кім жеңеді? Сәлем көрші ма, әлде мына бай ма, әлде мына качок біздің наубайхана шапай ма, немесе басқа полицей ма, сол бәрін аңшы шалма, бәрін комментарияға жазып кетіңдер достар. Ал біздер енді білмеймін, слабый бір геройларды тауып, қазір осы сәлем көршінің адамдарын солармен төйлестіреміз достар. Ал достар, короче, бізде бірінші болып бастайтын енді шал достар. Мына шал аңшы шалғы, короче, сәлем көршідегі, бірақ мылтығы жоқ. Енді немен төйлеседі екен достар? Мына шал кіммен төйлеседі деп ойлайсыңдар достар? Тауып көріңдерші. Я, бізде ең слабый герой кім еді? Әрине мылжыңбай Шрек қой. Хо-хо, Шрек, қош келдің. Ал енді төйлесесіңдер. Ана сеткіні достар жинап тастадым, короче. Ой, әрең дегенде тасыдым. Белім ауырды, мына жерге дейін көмектесетін ешкім келмеді. Енді екеуін төйлестірейін тұрмын достар, комментарияға жазыңдар, қызық болатын сияқты. Давайте, 1, 2, 3 кеттің ал. Ой, шал бастады, ұстады шал. Ой, жоқ қыл жіберді, аңғара. Ме, мылтық шығарды мұны. Ме, Шректі қара. Е, Шрек тасын лақтырды. Давай, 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 давай. Ұстады ана шал. Давай, ұстады, бейті қызарып кетті. Шрек. Шалдан жеңіліп қалды достар. Юна жатсыңдар Шректің досы. Шалдан, короче, аңшы шалдан мылтықты қайдан шығарды мына ойы? Неге өсіп жаңа сәлем көршінің өздерімен төйлеспейді мыналар? Бір-бірімен төйлеспейді шалмауыздар. Басқа мына қақалып атыр достар. Ойбы, біттің қош Шрек. Енді сәлем көршідегі пенсиядағы шалдан таяқ жық болсаң, енді білмеймін мен сені геройлармен қалай төйлестірем, басқа жынды еді достар. Ал Шрек, артымдағы сенің осал қарсыласың емес, о да сенің қазір төтенайыңнан тұзбен атуы мүмкін. Ол әрине пистолеті бар полицей мырза. Ал достар, кім жеңеді екен? Комментарияға жазып, лайктан басында 1, 2, 3 кеттік ал. Шрек жынданды, ұстау алды полицей. Ар жаққа лақтырып жіберді. Ой, пистолетпен бір атты достар. Шрек ұшып жүріп аспанда. Шрек тасы лақтырды. Жоқ, тасы тимей қалды тек. Мына жерде машина кедергі жасап жатыр. Давай, давай, давай. Ой, Шректің өзі аспаннан ұшып қарынмен түсті достар. Ой, бұл ұстау алды ананы. Мә, достар, қараңдар несе. Ой, бұл. Ой, бұл. Мұны Шрек полицейден де жеңіл қолды ғой достар, аспанға ұшып көтерді, қарнынан атты қонау деген базар жоқ достар. Енді білмеймін Шрек, артымдағынан жеңіл қалсаң енді ұят болады-ау деп ойлап тұрмыз, себебі сен 2 адамнан жеңіл қалдың уже. Артымдағыдан жеңілсең точно ұят болады. Ол әрине сәлем көршідегі бала. Осы бала дым істей алмайды деп ойлап тұрмын, ештеңе істей алмайды достар, көрейік ал. 1, 2 Шрек, өзің жаса. Қара, анада бірдеңеде қозғалады, қашайын жүрме? О, қаштан ау. Ой, давай Шрек. Давай, осыны жеңші хотя бы. Ұр, ұр, аяма. Сабала, сабала, сап, сап, сап. Шыпыт, шыпыты бұр. Ұру атырына, ашып баратырына бала. Ой, жеңді ма? Жоқ, артта жатыр. Артыңда Шрек. Қу, қу, тақыраты қу. Ой, сайыр құсап жүгіреді ғой. Шрек бір дұрыстап спортпен айналсайшы. Ой, бай, тас лақтырайын жатыр. Әне лақтырды тасты. Йо, достар, қанындар. Ой, Шрек. Жеткізбейді ғой саған, шаршақ болды Шрек. Тағы тауға қарай баруға болмайды, анау болмайды деп атыр ғой, тауға қарай мен жүгіре алмаймын деді ғой, жынданды достар, қараңдар Шректі. Ой, прикол, ой, тас лақтырды, мен жетпесем тас жетеді. Шрек сөйтіп айтшы, ана тауға қарай қашып бара жатыр, навала ештеңе істей алмайды екен достар, навала тек қашуды біледі екен. Давайте өзім ұстап берейін ба, на ұрып берейін, или жаңа ұрдың ғой Шрек, сол кезде нормально ұра алмадың ба? Короче, мен саған көрсететінді көрсем, осыдан үйге кірмейсің деді. Әне Шрек деген сөйтіп айтып жатыр. Бар ары қарай кетсең кет деді ғой. Таудан ары қарай асып кет, оңбаған деді ғой. Ана тұрсың, қарашы мына Шрекке қарап. Шрек жүгірші, тауға айналмай тұрсың ба? Ой, арықтасайшы, қарындарың не мынау деген, әй. Тепсеміз болып кетіпсің ғой Шрек, бір нормально жаңа жүгірісін айтсайшы достар, қорбан-қорбан бір сиыр жүгіріп кеткен сияқты ғой. Ал достар, енді Шректің қарсыласы ол әрине үлкен денелі полицей мырза достар. Енді бұда жеңіп тастайды деп ойлап тұрмын, себебі бұдан арық қасындағы көмекшісі жеңіп тастады достар. Бірақ мынада пистолет жоқ, может қалтасының артында бар шығар тығылып тұрған. Давайте, достар, 1, 2, 3 кім жеңеді? Шрек жеңе ме, әлде мына полицей ме? Полицей жүгірді, Шрек ұйықтап қалды. Шректі жоқ қылды, тек алысқа қарай. Ой, Шрек тас лақтырды, тасты жегізді. Бірақ ештеңе болған жоқ, тек Шректі бірдеңе қылды, ұстады, қылғындырды тамағынан. Тамағынан бірдеңе істеді, достар, қараңдар. Bunu kısım başı şivirdoydum. Eli mananı bir ulab şivirdim ben. Onu bakan paylaştı dostlar. Şrek'te uladı. Mananı bir şivirdi. Ağızına jiyik şivirdi dostlar. No. Jındı dostlar. Yo Шрек қауқарсыз екен ғой ден немені білем мұны? Өтерік сөйлегеннен басқа достар күлдір жіберіп тұғымнан сөйлегеннен басқа бірдеңе дым білмейді ғана ештеңе білмейді. Ал достар, енді кім деп ойлайсыңдар қарсыласы? Сәлем көрші ма? Жо-жо-жоқ. Бұл Шректің баяғы махаббаты достар. Хе-хей. Аспазшы әйел достар. Енді екеуін төбелесіп көрейік. Ұмытып қалыптым мен. Аспазшы әйел жеңді ма или жеңбеді ма білмеймін. Достар, давайте комментарияға жазыңдар. 1 2 3 кеттік. Ал Шрек басса өзің бірдеңе қылып. Ей, Шректар төбелеспейді. Айтпақшы, бұрында да төбелеспеген осы екеуі походу. Йо, Шрекке ғашық болып қалдың ба не? Йо, нағарыңдар достар. Әлі де төбелеспейді екеуі. Шрек жақсы көреді. Әлде Шрек еркек. Әйел адамдарға қол көтермейді екен ғой. Молодец достар, комментарияға Шрек красавчик деп жазыңдар. Ешқашан қыз балаға қол көтермеңдер достар. Көрдіңдер ғой. Әне Шректен өнеге тәрбие алыңдар. Көрдіңдер ғой, мен төбелеспей тұр достар. Шректің махаббаты. Молодец Шрек, осы жерің бәрімізге ұнады достар. Давайте смело лайк басыңдаршы тек. Шрекке қолдау көрсетіңдер, комментарияға жазып мақтап кетіңдер. Енді достар, мен ойлап тұрмын, жалпы сәлем көршінің манағы адамдар жеңіп отыр ғой Шректі. Енді осының өзі де жеңіп тастайтын сияқты сәлем көршіні. Ал достар, төбелестіріп көрейік. 1 2 3 кеттік. Шрек дайындал. Ой-бой, сен ақырам дегенше бұл келді ғой ұшқасыңа. Тек Шректі тас алды, тасты алды да лақтырып үлгермей қалды. Давай-давай-да, ұста-ұста-ұста, ана қылғындырды сен Шрек, абайла ұстатпаш. Kulağımdan tartama ne isteydi? Oy kaskay kaskay jengil. Uy bu. Mağın da bir optunu eyleti koyunlar. Шректі жеңетін. Қалай қылайын құлағынан тартама. Құлағын еле бітейсен. Еле құлағынан. Үресіндер ма? Қалай қылай еле құлағынан сондай сигнал шығарасындар ма? Білмедім. Айтыр опттары бар осыларының. Айтыр құлақ жағынан ұстаулатта бір тартып қалам. Айтыр Шректі талдыртпаста отыр ғой достар, қараңдар Шректен кәдік бүдей күліп отыр ғой. Йо, ендігі мен төбелестіреміз бұны. Ал достар, короче, ендігі мәселе ол әрине байдың иті достар, шкипер. Ал Шрек жеңіліп қала ма екен достар, комментарияға жазыңдар, лайктарыңды басыңдар. Кеттік ал. Ойбой, абайла Шрек таспен ұр келді. Ойбой, тас тұра алмай қалды достар, қараңдар. Давай Шрек. Ойбой, сен қота иттен де жеңілесің ғой, сен не деген геройсың Шрек? Осынау позор ғой достар, иттен де жеңіліп қалды. Йой, енді не бетіміз айтамыз ғой геройларға. Ал Шрек, ең соңғы сенің қарсыласың. Ей, сені жеп қояды өзіңмен денелі жаңағы иттің иесі, әрине ол байкөке. Тұрды қара, Шрекке бет қарақ қояды, көзін қараңдар жыбырлап тұр. Жейм ғой қазір деді ғой. Ал Шрек екі денелі достар, көреміз екі қарынды. Жүгіріңдер ал. Ойбай, құлақтан ұстады, ар жақтан бір шығарады. Қазір ана жерде талдырады Шректің орнығымда әдейі. Қара. Тасыңмен бірге қазір Шрекке құлпытас жасап береді ғой тасыңмен. Қара. Құлақтан ұстады. И Шректі талдырды достар, қара. Уй бу, білгенін істеп отыр ғой Шректі. Білгенін істеп құлайды ғой. Актер уже үйреніп кеткен ғой солай құлап. Білгенсіздер достар, осымен видео аяқталды. Әттең мыналар бір-бірімен төбелескен жоқ. Әйтпесе өте керемет. Кім анықтайтын едік, бәрін білетін едік. Көрші ма или бай мықты ма екен, соны ешқандай төбелеспеді достар. Барлығын жасап көрдім, бірақ басқа геройларға төбелеседі екен. Міне Шрек сияқты мешоктарға. Короче достар, лайктан басындар, мына жерде шыққан 2 видеоны көріңіздер. 2-ші каналға кіріңдер. Лабиринт жайлы. 3-ші каналда еркектер, мықты жігіттердің ойына Call of Duty жаңа 3-ші түрі шығып жатыр достар, қарап кетіңіздер. Қолдаңыздар, аман сау, сілтемесі төменде.